Ассаламу алейкум. Маскасыз. Маска? Көлік ішінде екі қызметкер. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Тұрған себептеріңіз? Бұл жерде 705 пен құрықтың арасында қозғалысын қозғалысын. Бұл жерде қызметтеріміз. Аха. 705 пен 705 шақырған арасында. Постовой карточкаларыңыз бар ма? Тұруға болады деген? Постовой карточка? Иә. Әлде сіздер патрулируемый ма? Растановка патрулируемый. Аха. Осы жерге тұрыңдар деп бердім растановканы. Айналып жүреміз ғой. Аха. 705 пен 740-тың арасында. Жоқ, дұрыс қой, мен сіздің айналып жүргеніңізді көріп тұрған жоқпын. 5-10 минуттан бері ана жерде тұрып түсіріп отырмыз да. Тұрғаныңызға келіп жатырмыз ғой. 4 сағат кеп, бір тұрып мен ар жаққа барып. А, енді қараңыз. Жол жүрісі қағидаларын білесіз ғой. Иә? Жол жүрісі қағидасы бойынша мына жерден сізге рұқсат беремін бұрылуға. Жоқ, сіз жауап беріңізші, жол қозғалысы ережесі бойынша сізге рұқсат бере ма бұрылуға? Қай жерде жазылған мигалка жақса бұра болады деген? Мигалканы не үшін жағамыз? Мақұл, соған тоқталайық. Мигалканы қызмет барысында. Аха. Бұл жерге визитке баратқан кезде, мысалы шақыртуға баратқан кезде. Аха. Енді сіз шұғыл жағдайда деп атсыз ғой, иә? Жалпы айтқанда, иә? Иә? Заңда былай келеді ғой, енді по приказу. Қызмет күттірмейтін тапсырманы орындау барысында дейді. Иә, иә. Енді қараңыз, сіз қазір қызмет күттірмейтін тапсырманы орындап тұрған жоқсыз ба? Мына жерде әшейін отырсыз. Жарты сағаттан айналамыз деп атсыз өзіңіздің тіліңізде. Жоқ, енді мен әшейін тұрмын, мен қызметтеміз ғой. Иә. Қызметтеміз ғой. Қызметтік куәлігіңіз көрейікші. Есімім Асқат болады. Асқа. Дауысыңыз таныс, тіліңіз көрмелік дауыс. А. Ютубта көріп тұрамыз. Қожасов Елмұрат Жолдасов. Қожасов Елмұрат Жолдасович. Сіздің фамилияңыз таныс екен. Қожасов деген қай жерде оқыдым? 2024-ке дейін деген қызметтік куәлік бірінші рет көріп отырмын ғой. Көбісі 22 ғой. Жаңадан келдік. Қожасов деген кім еді? Қожасов. Депутат деді ме? Аденбаев Нұрсейіт. Нұрсейіт. Нұрсейіт Канабекович. 2023. Болды аға. Бәрі жақсы. Мен орысша жағын оқып отырғанмын ғой. Енді сіздерге көк және қызыл маягын жаққан кезде разворот запрещается. Қай жерде тыйым салынған жерде деген бапты тауып берсеңіз, егер жол қозғалысы ережесін білем дедіңіз ғой. Соны тауып берсеңіз, біз кетеміз. Тауып бере алмасаңыз, бір-бірлеріңізге хаттама толтырасыз, білесіз ғой, заң бұзды. Бұл жерде мынандай ғой, ол запрещается деген жерде емес. Көк және қызыл өзі ондай кезде де правиламен бұрылады да, жол ережесімен бұрылады. Иә, айтып отырмын ғой, сол үшін сіз ана жақтан бұрылып келіп міне мынандай ақып тұрсаңыз мақұл, бірақ тұруға да рұқсат жоқ мына жерде. Мен қазір сіздер тұрғаннан кейін тұрмын. Сіздерге қазір хаттама толтырады да мына кісі, сіз ғой енді жүргізушісі. Иә. Мына кісі толық құқығы бар хаттама толтыруға, дұрыс па? Иә. Дұрыс па, ағасы? Бар, иә. Мына кісіге толық толтыра аласыз. Мына кісіге толтырасыз. Келістік па? Хаттама толтырайық. Мына жерде былай ғой. Не будете составлять административный материал? Протокол толтырасыз, толтырмайсыз. Соны айтсаңыз, 660. Толтырады. Толтырады. Болды, толтырайық та. Соны толтырайық па дейік сөйтіп. Болмаса командир шақырып келеді. Иә. Ответственный по ДВД. Негізі административный кодексте бар, 660-шы бап бар, иә? Егер дәлелденіп тұрса, хаттама толтырудан бас тартатын болсаңыз, сізге 50 МРП айыппұл шығатынын білесіз ғой. Сіз толтырғанда ол жерде қызметтеміз біз. Вы не патрулировали. Вы здесь машину поставили с нарушением. Вы машину с нарушением поставили и сидите, спите. У нас есть видео доказательства, как мы там стоим и наблюдаем за вами. Муз болса, осы жерде тұрады дейді ма? Зачем вы стоите? Тұрады демейді, просто муз деп айтады. На проезжей части как должен транспорт припаркован? Жаурады. Мынау жам, жел екен. Мына жерде транспортниктер тұратын еді ғой. Қайда кет? Тұрмайтын болды ма? Ана бір видео түсіргеннен кейін қайтып тұрмайтын болды ғой деймін. Олардың да заңсыз әрекеттері үшін старший лейтенант хаттама толтырды. Давайте ответственно вызовем. Толтырайық. Қожасов мырза, сізге хаттама толтырады. Толтырады. Иә, жол жүрісі қағидасы бойынша. Давай толтырыңыз. Планшет па? Қағаз ішінде ма? Планшетпен. Біз куә ретінде Арекең екеуміз қол қоямыз. Иә. Бұл хаттама толтырайық, кете береміз біз. Проблема жоқ.
На жерде біріншіден разборот дұрыс алмаған үшін, е? Жоғырадың мен жез? Алдыңыз ба? Планшетті? Планшетті? Е, планшеттасыңшы мен, көп көтпін. Қолым қатпады. Планшет табыңыз, составлять ете беріңіз. Көәретінде біз қол қоямыз, қаз машинеде отыра беріп, жоғырып кет. Міне, қазір хаттамасын толтыртамыз. Бұл жерде тұруға болмайды. Разворот запрещается. Ана. Планшетті алдың ба? Қандай номер? Наладым. Бұрттық номерім ба? Жоқ. 556. Қаз қашатын болса деймін ба? Бұрттық номер жетеді ғой бізге. Мына қара, ана кірген жер ғой мынау. Паласа. Паласа тұр. Өшіп кеткен ғой, шта табы. Қар көміп тастаған. Ішінде темекі тартып отырғанына барғым келіп тұр әреке. Барайыншы мен. Ішінде бар. Жорып кетті. Жорып кетті. Жорып Нөлеп 78. Темекі тартып отыр ішінде. Түтін шығып атыр. Көлік құралын ішінде темекі тартып атыр. Кім рұқсат берді темекіге? Кім? Мемлекет. Точно сенімдісіз ба? Иә. Темекі шегіп отыр. Қалтасын салды. Оның бәрі қазір кетеді көрсетіп. Толтырдыңдар ма? Ана жерде шығып. Размет, размет, знак. Иә, иә. Бірақ көп болмағаныңыз көрініп тұр мына жерде. Еріп жатыр ғой уже. Жоқ, мен ана жерде 5 минут тоқтап тұрып не қылдым? 15 минут. Машинада боламын, иә? А, темекісін қалтасына салып жіберді ғой. Қалай? Мына жерден келдің, сөйтіп қалай бұрылып тұрдың? Жоқ. Әне бұрылғанды орындарыңыз тұр ғой. Өткен орындарыңыз. Мақыл, мақыл. Бізге із маңызды емес. Сен қалай тұрсың? Факт. Факт. Мына жерде деп, мына мыңыз бар ғой. Ә, болды, болды. Мен онда түсіндім. Болды, мақыл, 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 мақыл. Мақыл, былай келдің, былай тұрдың, иә? Бұл. Хаттама толтыра берейік. Разметке, белгілерге. Хаттама толтырмайды. Толтырмайсыздар ма? Толтырудан бастап тастар ма? Жоқ. Жібере берем, иә? А? Жолдыңыз ғой. Жолдың үйлерін шақырамыз осы жерге. Жоқ, разметкені айтып отырсыз ба? Жолымыз деп разметкені. Жол көп көп мұзды қарасаңызшы. Жоқ, мына жерде тоқтап тұруға бола ма, болмай ма, соны айтыңызшы. Асхат деген есім. Бола ма, болмай ма? Жоқ, сіздер мына шетте тоқтауға болады. Қызметтегі адамға тоқтап тұруға болады деген көрсетсеңізші енді белгіні. ПТТ-дан көрсетіңізші, біздің сіздің деген нәрсе жоқ. Заң ПТТ бәрімізге бірдей болып шықты. Жазылмаған ол да? Иә. Өзіміздің бұрындарына қазір. Мен қазір көлікке отырамын. Қазір, қазір, қазір. Бір минут. Мына қараңыз. Мына жерде разворот алды да, тыңдаңыз. Енді бір минут. Атыңыз кім? Елмұрат. Елмұрат мырза. Өзің айтып тұрсың. Разворот деген не? Қазақшасы. Кері бұрылыс. Енді сендер не істедіңдер? Мен? Сендер кері бұрылмадың ғой, кері бұрылмадың ғой, келіп былай тұрмадың ба енді, Елмұрат? Елмұрат, сен өзің айтып жатсың заңды да, сен айтып жатсың, мынау кері бұрылыс дейсің, бірақ мен кері бұрылмадым, келіп мына жерге әкеп қойдым дейсің, қара міне іздерім деп дәлелдеп жатсың, нарушение бар ма жоқ па? Кері бұрылыс жерде сен қайтадан кері бұрылмай қайтадан шыққаныңды айтамын. Жоқ, мен бұл жерде өзіміздің 55-ші бұйрыққа байланысты, мен бұл жерде ешкімге кедергі жасап тұрған жоқпын, мен 10-15 минут тұруға. А, кедергі, машалла, қайдан алдыңыз оны? Қайдан алдыңыз оны? 10-15 минутқа тұруға болады деген. Жоқ, қаден ағамда өзіміздің бұйрықта бар. 55-ші бұйрықта. Кім шығарған ол бұйрықты? Қай министрің шығарған? 15 минут тұруға болады деді ма? Ер, а? Кім? Елмұрат атын, Елмұрат. Жоқ, қай министрің шығарған деймін? Жоқ, бұл жерде Ерлан Тұрғынбаев сөйтіп айтты ма? Брат, сен ашыватсың етпе сен? Заңмен
қатал өйтіп ойнама. Сен мына жерден тек разворот алуға құқылысың. Былай разворот алып келіп, мен айналып келіп тұрдым дегенің заңсыз. Өзің мойындап тұрсың. Толтырайық. Знаки разметки. Знаки разметки. Елмұрат. Знак и разметки толтырайық. Мына жер тек қана разворотқа рұқсат етілген. Сізге разворот алмай былай келіп тұруға болады деген заң жоқ. Тек қана бұл развороттың үкімі. Түсіндің ба? Түсіндіре алдың ба, Елмұрат? Жол қозғалыс ережесінде 9-шы бөлімде келеді. Кімді? Өзіңді қауіпсіздік басқармасын ба? Шақырыңыз. Ішіне арыз шығамыз. Енді сіз бағана бір сөзіңізде, "Я мен заң бұздым, толтырам" дедіңіз ғой. Толтырсаңызшы енді, біз кетейік. Не проблема? Жерде біз жолдың дорожный күтіп тұрмыз ғой жерде. Жолға құм себеді қазір. Күтіп тұрмыз. Оларды ойлап қойып қой. А, мына жерде тұрып күтіп тұрыңдар деген ба? Қай министрің айтты? Жерде тұр болса ше мұзашын. Кім жауап береді? Айтыңыз. Жоқ, инспектор қараңыз. Қай министріңіз айтты? Ортада күтуге болады. Бізде біздің линия 705-тен о, негедер, дұрыс па? Линияңа сол расстановка берді ма, ортада тұра бер деп басшылар, құрама басшыларыңыз. Расстановка ішіне біз тұрылғанда, ол жағында ойлап қойып қой. Құрама басшылар. Жолдың бәрі көк тұмы күз қарсын. Жоқ, дұрыс қой, көк тұмы күз болса шетте тұрсаң. Айда машина тайып кетіп алды, жайға түсіп. Мен қазір шетте тұрдым ғой, солай тұрсаң. Дұрыс қой, ана жерден машина жайға түсіп кетті. Кім барады оған? Сіз бармайсыз, дұрыс па, тоқтамайсыз ба? Біз барамыз ғой. Сонда ол жағында ойлап қойып қой. Толтырмайсыздар ғой, иә? Қалай толтырмайсыздар? Заң бәрімізге бір. Бір и так бір. Қанат беді атыңыз? А? Қанат беді? Иә. Қанат мырза, заң бәрімізге бір. Ол шетте тоқтауға болмайды, тоқтауға болады деп. Жолды қараңыз, жолды түсіп қойсаңыз. Мен түсіп тұрмын, мен жолды түсіп тұрмын. Оны құрама басшыларың шешеді. Қалай шешеді? Біз өзі линияда жүрміз ғой. Біздің территория жер линияда, ол 40 км. Инспектор, жол жүрісі ережесі бойынша жолдың қай жерлерінде тоқтауға рұқсат ететін жерлер бар. Жоқ, тоқтағанда біз неғақтан адамсақ келдікті. Тыңдасаңыз. Сіз мына разбороттан алып келдіңіз де, бетейіп тұрып айланып келіп қойдыңыз. Оның өзі нарушение. Жоқ, өзі айтып атыр ғой, мойындап тұр ғой. Кім айтып атыр? Мынау Елмұрат. Жүріңіз, Елмұрат. Машалла. Елмұрат, сіз жаңа маған бүйтіп айттыңыз. Мен разворот алдым да былай айналып келіп қойдым дедіңіз. Мойындайсыз ғой айтқаныңыз. Мынау ондай қылмадық дейді. Екеуіңіздің сөздеріңіз екі түрлі болып тұр. Мен айтып жатырмын, ана жерге машина түсіп кеткен деп жатырмын, тайып деп жатырмын. Мен машина түсіп кеткен затты айтып отырған жоқпын сізге, Қанат мырза. Жолдың қою көлік құралын орналастыру заңы бар. Білесіз иә? Жол жүрісі ережесінде. Мен соны айтып жатырмын. Мына жерлерге орналастыруға тыйым салынады. Тек қана шетке, жолдың шетіне обочина дейміз ғой. Енді мұз болса, мұз болса, мен ана жерде тоқтап тұрдым ғой қазір. Мен ана жерде тоқтап тұрдым мен қазір. Сіздер түсіріп кесіп. А жол шетіне қойсаңыз. Жақсы, мен машинада отырам, қазір өзім қаусын. А! Әреке машина келсеңші. Хатып қалдым мен. Не понял. Номер телефона подскажите, пожалуйста. 8-775. Иди, пожалуйста. Бортовой номер 556. 56. Угу. Все, я вас понял. Вашу фамилию скажите, пожалуйста. Алпысов Арман Ермуханович. Я вас понял, Арман. Сейчас будет полиция. А то здесь неадекватные сотрудники полиции пытаются помимо своего правонарушения еще пытаются увести от ответственности своего напарника. Государственный номер 02. Машина. Государственный номер 02-72, 13 регион. Сейчас вы именно где находитесь? Вот смотрите, они убегают. Видите, да? Они сейчас вот сели в служебную машину и пытаются уехать. К сожалению, не видно вас. Угу. Сейчас будет, Арман, ждайте, полиция. Ну не, рұқсат етпеген жерден қазір шығады бұл. Все, сейчас будем ждать тогда. Енді дұрыс істеп жатыр. Аварийка жанбаған задний бергенде. Аварийка жану керек.
Сами сотрудники полиции нарушают правила дорожного движения. Понял, Роман, я вас понял. Сейчас будет полиция, ожидайте. Хорошо, я взял. Енді дұрыс кетті. Енді дұрыс кетті деп ойлаймыз. Бірақ екеу екі түрлі сөз айтып отыр да, реке? Артынан ба? Бір жерге машина құлап кеткен, соған барайық дейді ғой. Кетіп баратырға береді жас. Міне бағанағы полициялардың артынан қуып бара жатырмыз. Жүзекке шақырдық. Группа шақырдыңыз ба, әреке? Жоқ, инспекторлар шақырды. Олар хаттама толтыра ма? Толтырады ғой, толтырмайды. Группада да? Арыз жасап толтырады. Жоқ, кәдімгі любой жол полициясын жіберу керек еді, олар сол хаттама толтырады. Иә, сол любойды сұрап. Мыналар жаңа біреуді тайғанап жолдан шығып кетті деген тұғын. Бірақ жолдан шыққан іштеңкесі жоқ. Кетіп бара жатыр. Қашырдың амалы. Ақтастан өттік, мына Ақжардан да өтіп бара жатырмыз. Вот она наша казахстанская полиция. Нагло, бесстыжо, врут. Два инспектора по два разу. Говорят. То они ехали со встречного движения, то они ехали со стороны города. Енді сылтауратып, енді қашпаратыр енді. Біреу тайып жолдан шығып кеткен дейді сылтауратып, аяқ астынан. Біз кету керек біз дейді, со жаққа шақырылып атырмыз дейді. Енді артынан көріп отырамыз қазір. Надо будет сараға, шетсайға дейін айдап отырам. Артынан көресіздер, өздеріңіз көріп аласыздар. Кімнің жолдан тайып кеткенін көреміз қазір. Жолдан аунап төменге қарай түсіп кеткен екен біреу. Солай айтып тұр ғой енді. Көреміз қазір. Егер біреуді өздері қыспаққа алып құлатып жібермесе, бәле қорлан. Бірақ 16-19 еді ғой. Иә, 16-19 еді. Қазір 25 минут өтті. 25 минуттан бері ПДД-ны білесіз ба деп сұрақ қойдық қой, әреке. Білем деді, білсеңіз мына жерге тұруға боламасы бізге болады деді. Сонда бізге, сізге деп бөліне мекен ПДД-ы? Тұру бір бөлек, оны кері бұрлу. Рұқсат етілмеген жерде. Маршрут патрулирования қай жерге дейін деді? Білмеймін, 75 бірдеңе деді, біз енді оны километраж қысып білмейміз ғой. 575-тен бастап бірдеңе деді. Тем более, именно сол тоқтап тұрған жерде бұлар ұйықтап жатты кәдімгі. Иә, жатты ғой. Тағы темек тартып отыр ғой, барып түсіріп алдым бар екен қолымда темек. Мыжып-мыжып қалтасын салып жіберді темекін. Өшіріп. Машинаның ішінде. Рахаттанып жатты. Иә, бұлардың өмірі кайф екен ғой, кайф екен ғой. Министр мырза, рахат екен ғой. Біздерді де алсаңыздар жұмысқа. Қалталарына 170 мың теңге айлық алады. Айлық алады. Еще айлық алады, иә. Бұлар вообще көп шығады. Ұйықтай. Жатыр қазір. Ұйықтап кету үшін ала ма? Ай, күлкім пришла деп қоясың да осындай. Осындайды көргеннен кейін, конечно, недовольный боласың ғой. Мынандай жұмысқа. Әлі қашып бара жатыр. Құлап жатқан адам жоқ. Баллондарын тексеріп үлгере алмадық, бірақ енді баллондар қыстық шығар. Мемлекет оған ақшаны беріп жатыр ғой. На баллон салып алыңдар да машинаның ішінде ұйықтаңдар деп оталдырып пешкіні қосып деп, иә әріге любой бұрылыста ұйықтай беріңдер сендерге рұқсат деп қайықтан рұқсатты болып жүр білмейміз. Дистанция сақтамай деген ғой көрші арағашын. Енді Түркістан облысына звондап көрейік. Түркістан облысына. Қазір 102-ге звондасаңыз, уже Түркістан облысына түсесіз, иә? Енді, иә? Сонда деп ойлаймын. Иә, потому что неден шығып кеттік қой қаладан.
Алло. Саламатсызбы? Бул кандай департамент? Шымкент қаласының кімі? Жоқ, Түркістан облысы ба? Түркістан облысы, қазір ауданы. Біз арыз жазайын деп едік та. Қай жерден? Жол ережесін бұзған үшін полицейскерлермен. Жоқ, қай жерден бұза тұрсыз қазір? Біз трассада келе жатырмыз Сарыағашқа қарай. Сарыағашқа қарай? Қазығұртқа қарай келе жатырмыз Қазығұртқа. Қазығұртқа жақындап қалдық қой. Ағаңыз не оқып қойды? Да, полицейскерлер бізден қашып бара жатыр да. Қашып бара жатыр. Қашама толтырамыз деп бір полицияны шақырғанбыз, қашып кетті. Енді солардың үстінен арыз жазу керекпіз. Алдыдан тоқтатудың амалы бар ма? Бұлар или ішкен ба, шеккен ба білмейміз. Мына трассовиктерге қалай сөздеріңіз бар ма? Еш номер. Номерім ба, гос номерім ба? Е, гос номер. Қазір айтамын. 0. Ноль екі, жетпіс екі, он үшінші регион. Ноль екі, жетпіс екі ма? Иә, иә. Ол не үшін, тұрсық па, не? Жол жүрісі қағидаларын бұзды. Олар бұзды ма? Иә, олар бұзды, соларға хаттама толтыру үшін екінші полицей айтқан едік, өтінші қыған едік, толтырмайым деп бас тартты. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 660-шы бабында келеді ғой. Бас тарту мәселесі. Соған да үстінен хаттама жазу керек, үстінен арыз жазамыз. Ол 50 МРП төлейді. Жүргізуші заңды жол жүрісі қағидасын бұзған үшін 5 МРП төлейді. Соған полицейлер шақырған едік, келе жатыр еді полицейлер. Бұлар бір кезде машинелеріне отырды да қашып кетті. Біз артынан жүріп келе жатырмыз қазір. Так, сіз кім атыңыз? Менің есімім Балқыбаев Асхат, Шымкент қаласының тұрғынымын. Балқыбаев Асхат па? Иә, иә. Мына полицейлер тоқтатып берсеңіздер жақсы болар еді, мына полицейлер. Жаңа оның жол жүру ережесін бұзғаны жайлы видеофиксация бар ма? Видеофиксациямыз бар. Одан бөлек өздері мойындап тұр. Бұзғаны ба? Иә. Бірақ қасындағысы хаттама толтырмайым деді қасындағы напарнигі, водительге. Мен айтып едім ғой, водительге сен толтыруға міндеттісің қазір. Толтырмасаң 660-шы бап бойынша жазаға тартыласың деп едім ғой. Шымкент қаласы адрес қандай, Асхат? Не істейсіз менің адресімді? Телефонға тіркейміз ғой. Келсеңші, арызға тіркеймін ғой. Телефоннан айтпай ақ қояйын. Мен бармаймын ғой, баратындар жіберіңіз. Сол баратындар жіберіңіз, сол кезде толтырамыз ғой. Уақыт алмасаңшы, мына машинаны тоқтатудың амалы бар ма? Қашып бара тұр, өте үлкен жылдамдықта кетіп бара жатыр. Тоқтатамыз қазір. Тоқтатып беріңіздерші, қызыл жарма сондай жерден өттік, иә, қазір қандай? Мына жер. Қандай? Мына жер қай жер? Жаңа өткен жеріміз. Ну, Қазығұртқа жақындап қалдық мынау. Неге? Перевалға көтеріліп келе жатырмыз, перевалға. Перевалда посттарыңыз болса, тоқтатып берсеңіздер. Қай жерде бұзды жол ережесін? Жол ережесін Ақтаста бұзып тұр, Ақтаста. Арғымақ авторингтің жанында. А где ваш ответственный проверяющий по РОВД? А? Ответственный проверяющий Хайда? Ну, Асхат, сен как қабырғаларыңыз тұрсында, ол Ақтас бізге қарамай, сен қазір сол. Я, жол ережесін бұзғандардың командирінің телефон номерін берем? Беріңіз. Давайте. Жазып ал, айтыңыз. Жазбаш. Айтыңыз. 8. Аха. 705. Аха. 375. Ага. 0402. 0402. Аты? Бақтыбек. Қалай? Бақтыбек. Бақтыбек. Болды. Ваша фамилия как? Еликбаев. Скажите, вы сейчас на дежурстве находитесь, да? Да, на дежурстве. Я сейчас... А почему вы меры не можете принять и передать информацию тогда? Не, ну вы позвоните тогда в областную ДВД. Это что это за беспредел творится-то? Алло, салам алейкум, Бахтыбек. Вы информацию передайте, говорю, по личному составу. Ну давайте, ждёте.
Бақтыбек, мына жерде сіздің қарамағыңыздағы полицейлер борттық номер 556. Білесіз ба, 556 борттық номер? Иә, 0272 Елмұрат деген жүргізушісі жол жүрісі қағидаларының заңдарын талаптарын бұзды. Соған қасындағы Қанат деген кісіге хаттама толтыруыңызды сұранамыз деп дәлелдеп бердік жол жүрісі қағидаларын. Сөйтіп ол бас тартты хаттама толтырудан. Бізге ответственность группа жібересіз ба? Бұлар қазір қашып баратыр бізден, біз артынан қуып келе жатырмыз. Менің есімім Балқыбай Басқат, активистім мен. Белсенді азаматпын. Я Бақтыбек. Сіздің телефоныңызды Серікбаевич берді. 102-де қызметкерлер берді. Алло. 102-де қызметкерлер берді деймін, 102-дегі. Сіздің қай жерде тұрсыз? Біз мына перевалға көтеріліп келе жатырмыз. Шымкент қаласынан Сарағашқа қарай бағытта перевалға көтеріліп келе жатырмыз, Қазығұрт перевалына. Олар сізді тоқтатты ма негізі? Жоқ, біз оларды тоқтаттық заңсыз әрекеттерін көріп. Заңсыз әрекет жасады ма олар? Иә. Кесіп қойды олай? Тоқтатып давай хаттама толтырайық, көресіз, келсеңізші. Группа бар ма, ответсіз группа бар ма? Енді онда Түркістанда болса, ана Елмұратқа звондап хабар бересіз ба, тоқта деп. Арттан біз полиция шақырғанбыз, артымыздан полициялар келе жатыр қазір. Сіз жауап бермейсіз онда, иә? Мен жауап бере алмаймын дейді ғой. Да, бесполезно. Давай, жарайды бауырым, жата бер, демалып, темекін тартып. Жауап тастады. Міне Қазығұрт елді мекенінің перевалына да көтерілдік. Бұлар біреуге асық барады тұрған сияқты емес, біздің түсінігіміз бойынша. Бұлар қазір ПДД-ны қарап атыр ғой, қай пункті бөлдік, бұздық деп. Біз қай пункті бөліп қойдық, бұзып қойдық деп. Таңба мен белгілердің үкімін бұзды болды, не проблема? Бесақ емір пыштырауы. Тоқтар, қаттамасын толтырып кете бермей ма деймін бәріке? Алло. Алло. Связь, да? Вышли, да? Здравствуйте же. Просто машина гигилятор нам бегает? Жоқ, мен ешкімді жәрдем сұрамадым дейтін шығар. Біз алдына қояйық, иә, әрге. Не істеді ма? Оны поворот жақпай шығып жатыр. Ассалаумалейкум. Сіздерге бір жәрдем керек па? Жоқ. Жүзекке звондамадыңыз ба? Жоқ. Господин старший лейтенант, какие у вас претензии? Что вы мне говорите? Не понял. Арқасын тұрмын, арқасын кіріп кетпесін, мұзда тұрмын. Сізді біреу шақырды ма не? Тұрғанмын, қарасаншымын. Бұл кісілер шақырған жоқ бізде отыр. Ну хорошо. Сейчас сотрудники полиции подъедут и составят административный протокол в отношении вас. Қандай? Приедут, потом увидите.
Маску правильно оденьте и жвачку уберите. Мен маскам тағыл тұр. И жвачку уберите, маску правильно носите, дыхательные пути закройте, вот как я. Мен нос, сағыз, рот, сағызды алып тастаңыз, керек емес. По этике не положено. Немен шайнап тұрсыз онда? Мен шайнап тұрмын. Шайнап тұрсыз. Сағыз бар екен дәлелдеп аласыз ба? Сағыз жоқ аузында мен. Сейчас подъедут сотрудники полиции, пусть оформят. Бақтыбек, мына балдарыңыз, қашып жүр ғой. Өтірік сылтаулап кетті ғой біздің қасымыздан. Ешкім шақырмаған бұны жүзекке. Осы балалар ма сізді шақырған? Сіздер шақырған осылар ма? Мына тұрып қалады ғой, қоясыз тайып. Жоқ, дұрыс қой, таймалы ғой бұл ашық. Суға тұрған көрсеңіз. Жоқ, бұны қаяқтан білдіңіз сіз суға тұрған? Кеде тұрған, кеп атып қой. Жоқ, сіз бұны қаяқтан білдіңіз бұны суға тұрған? Қанат мырза. Бұл ешкімге шағымданбадық деп жатыр ғой, звандамадық деп жатыр ғой. Жоқ, звандамадық деп жатыр ғой қазір дәл қазір. Мен сіз қаяқтан білесіз ғой? Мен қазір сұрадым ғой өздеріне. Бақыт мырза, мына қандай район, мына жер тұрған жоқ. Алматы Ташкент термос тас жолы 700 неше? 733. Мен Асхатпын, я активистпын. Асхат. Оу. Олар звондаса бір мәнге тұрып қалып, бір бәле соға кетіп баратырмыз дейді ғой. Брат, қараңыз, Бақытбек, мен қазір сол машинаға келіп сұрадым ғой, мен сол машинадан, водительдерден. Сіздер жүзекке звондадыңыздар ма, шағымдандыңыздар ма десем, жоқ деді, ешкімге ештеңе шағымданған жоқпыз. Мына жерде кішкене суым қатып қалды, соны ертіп отырмын деп болған. Олар ешқандай тұрып қалған ештеңесі жоқ. Бұлар біраз келді де өтірікке соны тұрып қалғанды сылтаулатып отыр. Наглый қашып кетті бағана тұрған жерден. Бұл бүйтіп айтты, жолдың шетшіне шығып кеткен деді, менде видеода бар ғой, ертең YouTube-тан жариялайым. Соған біз көмектесу керекпіз деп шықты да, бірақ қазір жолдың шетінде бір үлкен фура тұр да, фура, бірдеңесі қатып қалған. Соны сылтаулатып кеп тұр ғой бұлар. Короче, Бақтыбек айтқанда хаттама толтырудан бас тартып жатыр бір-біріне. Заң бұзды ма, конкретно заң бәрімізге бір. Хаттамасын толтырсын, біз кете береміз, проблема жоқ. Асхат. Ау. Аналарың алып айта беріңіз, мен машинада отырмын, олар өздері далада. Асхат, сен баяғы Асхатсың ба? Баяғы анау водоканалға штраф дегенге келіп едің ғой сен. Қараңыз, бәке. Әкімшілық бұзушылық кодексінің 660-шы бабы бар, білесіз ба? Хаттама толтырудан бас тартса, 50 МРП сол полицияға толтырылады. Қазір қанатқа қасындағы напарнигіне 50 МРП жазу керекпіз. Менің арыз шағым бар. Наглый заң бұзып тұрған нәрсені хаттама толтырмай қашып кетті. Олар басында бірінші нарық жол ережесін не бұзды олар? Олар бар ма? Екі развороттың ортасында наоборот тұрып ұйықтап жатыр ішінде. Әшейін екі жолдың ортасына қойып қойған, ішінде тұр. 15 минут болды келгендерімізге дейді. Мен айтам, неғып тұрсыңдар, мына жерде тұруға бола ма десем, болмайды дейді. Енді неғып тұрсыңдар десем, бізге болады ғой, көк және қызыл маягын жақты. Қай бапта жазылған ол саған көк және қызыл маягын жағу дейді десем, айтып бере алмайды, дәлелдей алмайды. Короче, мыналарға бақыт хаттама толтырайық. Айтам ғой мен оларға. Танымға? Мен сені танып тұрған жоқпын, конкретно танып тұрған жоқпын. Себебі сіздерлердің қаншасымен жолған бір күнде? Иә. Иә. Жақсы, енді ол теманы бір асықпай кейіннен таныса жатармыз. Қазір дәл қазір мынау әрекетке көшейікші, заңсыз әрекетке. Олар жаңағы несоблюдение дорожного ответа болды ма? Иә, 5 МРП толтыру керек, ана толтырмай қашқан үшін 50 МРП оған. Жоқ, мұсылман болсын, мұсылман болмасын, заң бәрімізге бір ғой. Бәке. Алло, бәрі. Ареге, біздің бандар перевалға дейін барды. Перевалға арш етті ұстар ма? Қазғын тауланда? Перевалға жетпей міне, перевалға жетпей. Жетпей. Жетпей ұстар ма? Камазың қасында тұрмыз. Камазың қасында тұрмыз. Кенің қасы дейсіз? Перевалға жетпей, жолдың бойында тұрмыз ғой енді. Перевалғың қасында.
Я жетпей, я. Бәке. Ба, жолдың шетінде тұрмыз ғой, біз тығылып тұрған жоқпыз ғой. Ну пусть едут дальше, значит. Значит, не увидели. Здесь КАМАЗ стоит и вот эти сотрудники полиции. Что, ну, шығыватыр ғой, шығарып жібереміз деген. Бақыт! Айтшы ана, жігіттерін тоқтатшы, тағы қашып кетті. Тағы қашып кетті. Білімі жоқ. Ұйықтау үшін айлық алады, 170 мың теңге айлықтары бар, ұйықтайды, жатып алып. Тоқтасын, хаттамасын толтырсын бір-біріне. Тоқта де, кет барады, артынан тағы құп келады. Алло. Посмотрите, вот эти сотрудники, в отношении которых мы вызвали наряд полиции, да? Они теперь дальше поехали. Мы им сказали, чтобы они ждали, что уже 20 едет экипаж. 20 Почему минут. Они с места уезжают? Алло, баха. Тоқтамай отыр ғой, енді қашпа, әлі кетіп бара тұрған. Просто вы поймите, да, вот из-за таких сотрудников, да, у людей возникает мысль, что они просто избегают ответственности, понимаете? Понимаем. Ну, вы по рации выйдите, пусть они остановятся, куда они поехали? Ну, выйдите тогда на ЦОУ ДВД Туркестанской области, какие проблемы? А? Как не ловят? А как они тогда работают? Вы о чем говорите-то? Я сейчас Туркестанскую область передаем. Только вы там стойте, у нас городские сотрудники сейчас пошли. Мы на месте не будем стоять. Если они поедут, мы поедем за ними, понятно? Или вы пытаетесь увести их от ответственности, что ли? Вы чем занимаетесь? Сотрудники придут. Если решать эту проблему, ожидайте, наши сотрудники уже задействованы почти. Ну вы информацию передайте в ЦОУ, ДВД, вы же обязаны передавать, когда есть замечания, нарушения со стороны сотрудников полиции. Где ответственные по личному составу, вы мне скажите, почему они не реагируют? Почему вы информацию не передаете? Ожидайте. Спасибо большое. Сколько минут ожидать? Уже 40 минут прошел. Міне, әкімшілік құқық бұзушылықты жасыру және әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша дәлелдемелерді бұрмалау дейді. Әреке. 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Бұрмалады ғой екеуі, екі түрлі. Қашып кетті ғой. Біру сырғанап кетті, құлап кетті деді, айтыр, ешкім құлаған, ешкім жоқ, мұны тұрмыз мұны әне жерде. Барай, қаттаманы толтырасындар ма деп? Ана жүргізушіге қатты. Чо, бесполезно сен мұраз говорю? Жоқ, жүргізушіне қаттама толтыртып, анаған 50 өмір толтыртайық та, 660. Не, қазір, нормальный полицейский, пусть приедут. Алло. Оу, Бақытбек. Жоқ, мұсылман болсын, мұсылман болмасын, заң бәрімізге бір ғой. Тұрма қақтанда тұрмыз дейді. Мен алдымда тұрна, шарапқана, рабаттың разворотында. Мен сол жерде тұрмыз дейді, мен мына қаз сөйлесім. Жаңағы 601-дің есабілдейіне дарожный размет деген жазады, олар айтады, біз қасынан жоқ бұрсын. Біз ана планшет істемейік бір жағынан дейді, командир дейді. Аха. Планшет істемей қалай жұмыс істеп жатыр? Онда Бақытбек, бұларды кім расстановка береді, кім шығарады жұмысқа? Планшет істемейтін болса, нафига шығарады трассаға? Сонда ақша алып жүрді басқа жүргізушілерден, планшет істемей кете беріңдер, 5 мың теңге беріңдер деп, ә? Ен не деймін, басқа қандай ой келеді бұлар жайлы? Ол ақша ала ма, алмай ма, ол алса өзі жауап береді. Алмаса да өзі жауап береді.
действительно бізде любой момент значит істемей қалу жағдай болады. Бумажный протокол қайда онда? Бумажный протокол где? Где бумажный протокол? 803-ші бапта келеді ғой. Қағаз жүзінде немесе электронды толтыруы мүмкін деп келеді. Бумажный протокол жазбайды ма? Жазбай ма? Значит, адам кодекстерге амал жасамайды десеңші. Алло. Да. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Мына адрес Қазығұрт перевалына жетпей, мосттың астында тұрмыз. Мостқа жетпей. Не машина қайда? Бізде полицейлердің машинасы ғой. Мына инспекторлар тұр ғой, мына көресіздер ғой. Жоқ, толтыра беріңіз. Сіз ана кісіге толтыра берсеңізші, мен просто куә ретінде қол қоямын, болды. Құр, далада жаурап қаламыз. А, толтырып қойдыңыз ба уже? Иә. А, болды. Қане көрсетіңіз? А почему вы сразу не составляли, а? Неге сіз бірден? Мына қараңыз. Ана төбеде мынау антен бұрыстамайды. Сіз оны айтпадыңыз ба? Тогда бумажный вариант почему не составляли? Тұрғы планшет тұрғым. Жоқ, планшетіңіз істемейтін болса, не алып жүрсіз жұмыста? Бір істейді, бір істемейді. Ана сайда істейді, сай төбеде істейді. Ана астынан түсіп кетеді қазір, құлайды. Құлайды. Ашып тұр. Қағаз шешіліп кеткен. Қағаз ба? Административный протокол где составляется? На месте? Қағаз ба деймін. На месте составляется? Я мына антенна бұрыстайды, алады, алмайды. Егер де антенна істемесе, онда бумажный түрде составляется. 803-ші бапта қалай келеді? Әкімшілік бұзушылық талаптары орындалмаған жерде толтырылады дейді. Егер планшетіңіз істемесе, не істеп жүрсіздер? Басқа жүргізушілерге. Мына қай жер? Нақты қай жер? Анау не жазу? Қандай разворот мынау? Шарапхананың ба, Рабаттың ба? А, Рабаттың разворот. Рабат. Айттық қой екі-үш рет. Таппай жүрді, тупит едім. Кән, қол қойсақ болды біз куә ретінде. Жоқ, тоқта. А, толтырып отырмын? Иә, өздерің. Қазір кесін ана дежурный наряд. Дежурный оған. Рапорт жазсын, осындай адамдар қашты. Мен қашқан жоқ, қашқан жоқ. КамАЗға келдік қой біз. Иесі. КамАЗ? Оның бәрі дәлел бар телефонда. Дұрыс, КамАЗ. Рабаттан көп түсіріп жүрсіз. Жоқ, біз қашқан жоқпыз ғой. Қандай қашу? Қашқан жоқпыз ғой. Дәлел жоқ жөнелді ғой. Қашты, қашты деді. Алла да. Да. Да, слушаю. Не деген жаман суық, иә? Микрофон шап тиіп алу керек. Да, да. Вот тут вот мост еще стоит. Рабат, разворот. Рабат, разворот. Вдоль трассы стоим, вдоль трассы. А? Алло. Вроде. Тут рыд без рыцарат. А в отношении этого сотрудника надо отдельно жалобу написать. Я, он жалоб жазам сна. А отношение его. А то, что он отказался составлять. Нурсейт. Ханат, шатас вас. Бана, ханат, сват, чем я дедм. Удастся, может, музыка? Я удастся, рейни деньги, сыраган гизде. Так, Алматы, Ташкент. Ну, арка, дверем, да? Ага. Ну, мин. Елмұрат Қожасов, я? Я. Че, бағана жерде көрсетеді ғой? Аты жөнің жазылады. Почему вы составляете? Пусть он составляет. Что вы сами на себя что ли составляете? Или он не умеет что ли? А? Вы не умеете составлять, да? Иди, да. Сіз толтырып білмейсіз ба? Білем. Енді өзіңіз толтырмайсыз ба? Өз-өзіне толтырып атыр ғой? Өз-өзіне толтырып беріп атыр ғой. Өз-өзіңізге айғақ беруден бас тартам десеңші, Елмұрат. Адвокат керек шығар. Жалса бұл деп па? Адвокат керек па? Адвокат. Құқы бар. Жәрдем береді. Білемін ғой. Жоқ, енді айғақ. Жоқ, бағанағы жерде сразу толтырып кететін адамсыздар ғой. Арызда жазбайтын ек, бір бесемірпімен кететініңіздер. Қазір енді арыз жазамыз, 660-наған толтырылады. Жоқ, адвокатқа жазамыз, оның бәрін дәлелдейміз ғой, брат.
Қашпадыңыздар ма? Точно ма? Жоқ, қашпа разговор жоқ. Бастартты, бастартты. Е, міне, 660 деп бар ғой міне. Бұрмалау, әкімшілік құқық бұзушылықты жасыру және әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша дәлелдемелерді бұрмалау дейді. Былай бұрылдық, былай бұрылдық. Сен артпен келдің десең, анау үйіп келмедік дейді. Бұрмалаған жоқ. Бәрі көрініп тұр. Анау түсіп кетпесінші видео регистраторларын түсіп кетпесінші. Асты ілмей атыр ау деймін. Мемлекеттің бұйым. Жоқ, мынаны астына қатырып қой керек емес па? Так, 601 бірінші жас, разметки белгілерінің талаптарын орындамау ғой. ПДД 152. Айыппұл. Толық сомасын. Иә, мынау 7 күннің ішінде төлейтін несі. Болды, енді қай жерге біз куәретінде. Может, он согласен, может, он не согласен. Может, он не согласен? Жоқ, мен жауап атам. Иә, мен бізді сізді естіріміз. Сіздер енді қал үшін жүрсіздер ғой, біздер сіздер үшін жүрміз. Келсем деген жерге қол қойып тұрады, болды ғой. Біздердің қол қоятын жеріміз жоқ па куәлердің? Егер мен келіспейтін жағдайда, екі куәлікті толтырып, екі куәлікті толтырып. Жоқ, хаттамада 803 бапта келеді қалай толтырылатын да. Свидетельдер қол қояды ғой. Правонарушитель, мысалы, әкімшілік құқық бұзған азамат келіспеген жағдайда. Қараңыз, куәгер, екі түрлі бап. Куәгер, екі түрлі бап. Біреу 754, біреу 755. Біз свидетеліміз ғой, панитой емес, свидетель ретінде қол қойым деп тұр мен. Түсіңіз ба? Мен қол қоямын. Жоқ, сіз қол қоясыз ғой, бірақ свидетель ретінде біз қол қоятын графа бар ғой ішінде. Жоқ па сонда сіздердің планшеттеріңізде? Елеке? Ана артта бір полиция келді. Қара, ана кет бара тұр. Қалалықтар ғой, не істейміз енді? Кемей жатыр. А мынау облыс па? Келе жатыр. Облыс қой бізде. А мынау қалалық па? Қазір келген көлік құрал. Уалейкумсалам. Мынау кім? Әділмет атың? Жақсы тап тұрсан. Қаладан келіп қалдық ғой. Енді не істейміз? Қашып жүрсе артынан қуып жүрсек қалай? Толтырыңыздар ма? Планшеттер ұстамайды екен да, ана ақтас жақта, мына жерде ұстайды екен, осы жерге келіп толтырып жатырмыз. 803 бапқа сәйкес. КамАЗға келді ғой, КамАЗға. Сіз КамАЗға келмедіңіз. Бастапқаныңыз несіз? КамАЗ шақырдым деп тұрсыз ба? Пытается увести от ответственности своего напарника. Қас қашып барады. Государственный номер 02. Государственный номер 02-72-13 регион. Сейчас вы именно где находитесь? Вот смотрите, они убегают. Видите, да? Біз сұрадық ол кісілерден, біреуге шағымдандыңдар ма, жүзек шақырдыңдар ма, жоқ ой құрсын, ешкім шақырмадық деді ғой. Бізге сіз айтты ғой. Олар сізден қорқып отыр да просто ше? Сізден қорқып отыр да, қорқып тастағансыздар ғой жүректерін жарып қазақ халқының. Негізі слуга народасыз ғой. Қазір арыз жазамыз бұл кісілердің үстінен, қазір өзі өздеріне хаттама толтырып жатыр. Жоқ, бұл жерде арыз жазатын. Арыз қабылдайсыз ба? Арыз қабылдайсыз ба? Арыз қабыл жазатын мәселе. Сіңе кей болмасаң суық екен. Қашқан протокол толтырып тастаса, 660 бойынша АДГ-ге отдельно отдельно. Я мен жазып алдым, видеода бар. Не өп кетті планшет? Айланады ғой жетпіс. Сет нашар болды. Сол үшін де қағаз алып жүрмейсіздер. Ерлан Тұрғынбаев мырза, қағазды өз қалпына қайтаруларын сұранамыз. 803 бапқа сәйкес әкімшілік бұзушылық кодексінің ол жерде келген қағаз және электронды түрде толтырылуы мүмкін делінген. Бұлар мүмкінді өздеріне міндет қойып алған. Ана жерде сіздер тұрасыздар да, адамдар ары өтіп бізге подписчиктер жазады да, жазады. Постоянно жазады. Постоянно жазады. Видеоларыңыз бар, неше фотоларыңыз бар. Білгендерін істеп отыр. Білген емес қой, қазір білген істейді, ешкім істемейді, білген. Сен енді ол жерде немен тоқтап ұйықтап жатсың да, ол жерде. Ешкім ұйықтаған жоқ қой. Жоқ, ана жерде істемейді дейді де, екеуіңіз де телефон көріп, YouTube көріп жатсыздар ғой, сол жерде планшет істемей ма? Сіз нені қарап отырсыз? Енді айтып тұрмын ғой, мен YouTube каналымды қарап отырдыңыз сол жерде, иә? Например, істеп тұр ма интернет? Неге планшет істемей қалады сол жерде? Планшет связь басқа ғой, менікі теледі ба? Солай ма? Спасибо.
планшетку? Ага. Саурасы. Откуда? Что это такое? А, все, слушаю вас. Арман Ермаханович, можно просто Арман. Так. Смотрите, в настоящее время вы вообще откуда, с города Шымкент или Туркестанская область? Вот смотрите, сейчас ваши сотрудники приехали, да, ваши шымкентские приехали, инспектора. Но вот этот экипаж, на которого мы хотели подать жалобу, они самостоятельно сейчас за свое административное правонарушение составили административный протокол. Это раз. Да, сами, один напарник на второго составил протокол. Теперь за то, что второй напарник, который должен был, обязан был при выявлении административного правонарушения, на месте совершения при выявлении составить административный протокол, он этого не сделал. И более того, более этого, он пытался увести от ответственности, давая ложные сведения о том, что водитель служебного транспортного средства делал маневры совсем по-другому, не так, как положено. Понимаете? Поэтому, по этому факту, по статье 660, мы отдельно будем писать жалобу в уполномоченный орган, то есть агентство по делам государственной службы. Согласно 804 статье, такие полномочия и составление административного протокола возлагается на АДГС. Да. Правонарушители вы имеете в виду? Да, да. Да, они из Туркестанской области. Они приехали, да, приехали. Они молодцы, претензий им нету, они приехали. Но... А? У вас какой экипаж, а? 969. 969. Нет, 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 городским претензий нету, да. Смотрите, сейчас вы люди подали, это находится, да, можете вы тогда посмотреть, ориентир скажет, где сейчас стоит и где вам еще поворачивается. Ищен Шиккендерин тексеру керек пыла? Неадекватно айтады. Я что-то не понял. Как? Арман, Арман, она дайда? Она же не будет так, в Шиккенте, да, в границе. Сызак толтырсаешь? Сызак толтырсаешь? Стимиды, да? Стимиды, да, планчет, да? А Wi-Fi шешейм ба, Wi-Fi? Кагаз жинды алып келсин да? Я все равно не понял, что вы от меня хотите. Бумажный бар ма? Арики, это был вопрос. Батальон? Я понял, батальон, чтобы вы... Батальон, вы правильно? Да, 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 да. Происходило на территориальность город Шымкент. Ахтас. Ахтас. Шымкент, в сторону Сарыағаш, на трассе. Алматы, Термез. Да. А, қағаз бар екен ғой мына. Қағаз жүзінде бар екен. Бағана жоқ деп отыр. Да, ваши сотрудники подъехали, но уже сами правонарушители уже составили протокол. Қағаз толтырмайды аз деп. Видеода бар. А, толтырды ма, жоқ па? Бар екен қағаз. Жоқ, а, істеді ма планшет? Істемей жатыр. А, короче, они еще не составили протокол, оказывается. Тут планшет не работает. Тогда давайте, вы сами составьте, мало России не жоп, вы сами составьте. Ну, полный полтора берет, вот что ты говоришь, полтора два. Ахарни, когда берет, ой. Я, блин, можно за... Я, машине толтырып келіңіз, кинен, кол ғойып береміз. Ана, көрдіңіз ба, свидетель деген жеріне кол ғойамыз. Ага, все хорошо, спасибо. Копиясын сейт бізге бересіз. Просто вы поймите, да, их не действие, да. Біз қағаз хаттамаға толтыруды 5-15-те бұйырған еді, 10 минут өтті жазуды ұмытқан сияқты мыналар. Күн жылып қапты ғой, а? Чо там? Нұрсейіт Мырза.
қағаз хаттамаға жазуды ұмытқансыздар ау деймін. Ол кім? Ол машинаның ішінде толтырсаңшы. Енді ауа райы сондай болып тұрса. Аге. Қан толтырылды ма? Бұл 600. 600. Екен сан, сүйдетілген қолғайын да мен. Мен оның керек емес па? Қолға қал қол. Иә. Дұрыс. Дұрыс түсініп тұрмын. Қандамыз ба? Я человеческий фактор да был, Елмұрат. Сол жерде толтырылып кететін нәрсе да. Арттарымыздан жүріп отырмыз. Енді арыз жазуға тура келеді 660-шы бап бойынша. Оны өздеріңіз түсініктеме бере бересіздер. Біз қашқан жоқпыз. Мақұл, қашқан жоқ деп видеода енді бастықтарыңыз өздері ешінше. Қашты, қашпады. Қашық. Мақұл. Басқа нәрсе жоқ. Мақұл. Мақұл. Елмұрат, мен ештеңе деп атқан жоқпын. Видеода бірақ айдан анық көрініп тұр, не болып, не болады. Жоқ, қамазы келіп көрді, қамазы. Жоқ, хаттаманың несі? Таныстың көшірмесін алдың. Иә, алдың деген сөз. Көшірмесін алмадыңыз ғой деген ғой. Аламыз ғой. Әлі алмадыңыз ғой деген ба? Қан мен қол қоятын жерлерім. Куәгер. Сен сәл қашқыңыз. Біріншіге, екіншіге арман өзі қояр да. Бұның қолын қайда қоямыз? Жанына қоя берейін ба? Так, мынаны арманға апарып қол қойдырып алсаңыз. Адрес жазыңыз. Мынау шығар, үстіне шығар. Адрес. Мына екі деген екінші адам ғой ол. Мен үстіне жазатын шығармын. Әреке, қол қойып беріңіз. Жоқ, өзім қоямын, жетеді бір куә. Иә, бір куә жете ма? Бұның копиясын ала аламыз ба біз? А, түсініктемесін ба? Қалайсыздар, қалада бәрі нарушение. Тап таза оқып қалған сияқты ғой қала, иә? Жақсы оқып қалған сияқты. Тек жол тазалап отыр қой қала. Жол, иә. Бар, 660-қа сәйкес бар. Біз де арыз шағым сүретін нәрсе жоқ. Бол. Ертең видеоны шығарып көреміз. Сол видеоға сәйкес Адыгейске жолдаймыз ғой. Келесі сапар адекватны болады да бәрі. Дұрып па? Жаман ауыр болып тұр, қара бамперге түсіп қалмай ма бампері? Салбырап тұр. Көмірдің сезоны қайта басталды ау деймін. Сіздер қазір копиясын алып кетесіздер ме? Әшейін номерін аласыздар ма? Протокол номерін аламыз. Баянақты көрсетемін да. Иә. Мына жерде заправка бар ма? Білмедім, брат. Мына батальондар білмесе. Заправка жоқ.
Аркада, о, аркада. Жетала стара авторинг кедин? 15-20 километр дейді? 15 километр. Так, болды? Болды ма? Yeah. Мен қол қойдым. Мен копиясы қане? Копиясы басылды ма? Копиясын алайын ба? Сотамыз, е? Мен подписым бар ма? Сотамыз. Жүріңіз. Номерін алғаныңыздар, жазыңыздар өздеріңіз. Копиясын бересің ба, Елмұрат? Копиясын бересің ба маған? Менің подписым бар. Копиясын бересің ба? Я алдым. А? Әкеңіз. Копиясын негіз бұл алдың өз па? Дұрыс қой, енді ол келісіп тұр ғой, болды төлейді ғой. Оған ирап... Копиясын алам ғой мен? Иә. Маған бермейсің ба? Төлеу үшін алмаймын ба мен? Саған ираптан шыға береді ғой, болды ғой. Ираптан енгендік қой. Кәсіпім жоқ, ана оригиналды өткересің ғой, атын практикке. Бұл өткерсің, оны кейін алады. Иә. Атын практикке өткересің, копияны мен ала берейін ба деп отыр. Менің подписім бар ішінде. Жоқ, копияны негізі бұл дұрыс қой енді. Міне, копияны. Протокол номерін жазып алсайшы. Номері бәрі неге тұр? Копиясын берсе болды ғой. Саған копияның не керегі бар? Ираппен бұған копиясын сасын толтырған адамға беріледі ғой. Дұрыс қой енді, мен сені түсініп тұрмын ғой, жақсы түсініп тұрмын ғой. Мен қолым бар деп отырмын ғой, мен подписім бар. Кет. Жоқ, сіздерге претензия жоқ қой? Емес қой, ол үшін аняқтан звонна алады. Жоқ, бұлардың үстінен біз АДГС-ке жазамыз ғой. АДГС қарайды ғой. 660-шы бапты АДГС тек қана қарайды. Протокол солар толтырады. Или прокуратура. Или прокуратура толтырады. Сіздер емес. Сіздерге еш шағымыз жоқ. Сіздер қазір номер тіркейсіздер де, рапорт жазып өткере бересіздер, болды. Хаттама толтырып, выезге барғаныңыз үшін.